Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 369-ға жетті. Олардың басым бөлігі Елорда тұрғындары. Нұр-Сұлтанда 184, Алматы 84, ал Шымкент, Ақтөбе, Жамбыл және Солтүстік Қазақстан облыстарында 3 адамнан. Өңірлер бойынша Қызылорда облысынан 24, Атырауда 16, Қарағандыда 14, Ақмолада 16, Алматы облысында 8 азамат қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққанның 5-еуі Түркістан өңірінде тіркелген, ал Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан облыстарында 2 жағдайдан тіркелген. Маңғыстау және Павлодар өңірлерінде 1-1 адамнан. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. Айта кетейік, бүгінде 26 науқас жазылып шыққан. Тағы да суық хабар. Қазақстанда коронавирустан 3-ші адам көз жұмды. Бұл жағдай Қарағанды облысында тіркелген. 62 жастағы ер адам дәрігерлер оның коронавирус індетін жұқтыру салдарынан қаза болғанын анықтаған. Жалпы бұл облыста COVID-19 індетін жұқтырғандар саны 14 адам. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше марқұм 30 наурыз күні медициналық мекемеге көмекке жүгінген. Оның екі өкпесі қабынып, тыныс алуы нашарлаған. Осылайша екі күннен соң, яғни бүгін қайтыс болған. Белгілі болғаны, ер адам Теміртау қаласында жеке нотариус қызметін атқарған. Шетелге шықпаған, Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларына бармаған. Марқұмның жақын туыстары да оқшауланды. Қайтыс болған адаммен байланыста болғандар анықталып жатыр. Әзірге белгілісі 56 адаммен қарым-қатынаста болған. Еске салайық, бұған дейін Тәжді Тажалдан 64 жастағы Ақмола облысының тұрғыны 26 наурызда көз жұмды. Күні кеше 50 жастағы азаматта осы індеттен қайтыс болған еді. Міне бүгін тағы 3-шісі. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемді тәж тажалын бүгінгі күні 860 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 42398 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 181280-і айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 206 елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Құрама Штатта коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдағыдан асып түсті. Аспанасты елі Италия, Испания, Германия, Иран мен Францияда да ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 12443. Дерті жұқтырғандар саны көрші Қырғызстанда 173, Қырғызстанда 111-ге жетті. Ресейде 2337 жағдай тіркелген. Әлем елдері дәрігерлерге қошемет көрсетті. Мәселен, Мысырдағы Гиза пирамидаларында түнде жарық шамдары қосылды. Онда халыққа үйде отыру жайлы тағы да еске салатын және жұқпалы індетпен күресте өмірін қауіпке тігетін дәрігерлерге қолдау сөздері жазылған. Осы ретте америкалықтар да ақ халаттыларға қолдау танытты. Нью-Йорктегі ең биік ғимарат дәрігерлердің құрметіне сыртқы көрінісін өзгертті. Енді мұндай көріністі әр кеш бақылауға болады. Ал Дубайдағы Бурдж-Халифа қабырғаларында жұрттың өз өзі оқшаулауға шақыратын үндеу сөздері пайда болды. Мұнда үйде болыңыз деген жазу бірнеше тілде көрсетілген. Ал карантинде отырған аргентиналық тұрғын дәрігерлерге қол ұшын беріп, пандемиямен күресуде өз пайдасын тигізудің амалын тапты. Жергілікті ауруханаларда медициналық құрал жабдықтарының тапшылығын білген ол, өз қолымен 3D қорғаныш маска жасап шығаруды ұйғарған. Жұмыстың схемасын ойластырып талған. Жобаны 70 адам қолдай кеткен. Авторының айтуынша, қорғаныш бетперделер адамның жеке гигиенасын сақтау үшін барлық санитарлық талаптарға сай келеді. Бір аптаның ішінде 500-ге жуық бетперде шығарылды. Өнім 20 шақты мемлекеттік ауруханаға таратылған. Түркменстан билігі коронавирус сөзін қолдануға тыйым салды. Дереккөз мәліметінше елдегі барлық ақпарат құралдарында аты жаман ауру сөзін айтуға және жазуға болмайды. Аталмыш сөз Түркменстан денсаулық сақтау министрлігінің білім мекемелері, ауруханалары мен жұмыс орындарына жіберетін арнайы кітапшаларынан да алынып тасталған. Сонымен бірге көшеде маска киіп, әлемдегі коронавирус пандемиясы туралы сөйлескен азаматтар да тұтқындалуы мүмкін. Бір қуантарлығы, бұл елде бірде-бір індет жұқтыру дерегі тіркелмеген. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Талдықорғанда мүгедек балалары бар отбасыларға тегін маска таратылды. Орталық дәріхана ұжымы осы санаттағы жануяларға 5000 маска үлестірмек. Облыс орталығында мүмкіндігі шектеулі балалары бар 100 отбасы бар. Оның алғашқы 30-ы қалалық жұмыспен қамту бөлімі қызметкерлерімен тізімделіп, әрбіріне 20 бетпердеден берілді. Қайырлы істі фармацевтика саласында жүрген Гүлназ Молдабекқызы жасап отыр. Осылайша кәсіпкер аты жаман індеттің таралмауын, оның алдын алу шараларын өткізіп жатыр. COVID-19 вирусы жойылғанша дәріхана ұжымы әр ай сайын осындай қайырымдылық шараларын өткізіп тұрмақ. Сонымен қатар орталық дәріхана атынан Ұлы Отан соғысының 5 ардагеріне қанықсымын өлшетін құрал, гигиеналық майлық пен маскалар салынған дорбалар сыйлап, 5 литрлік сұйық май үлестірді. Айта кетейік, орталық дәріханада бір реттік маскалар мен антисептикалық сұйықтықтар заңмен белгіленген бағаларда сатылады. Осы ұжымға рахмет айтқымыз келіп отыр. Өткен өзімде қызым Қапезов Айгерім бірінші топ мүгедек. Мен сияқты басқа ата-аналардан мүгедек балаларына сол жанұяда қанша адам бар, соған міне бүгін орталық дәріхана бізге мынандай маска тегін беріп жатыр. Бұның өзі де көмек енді. Орталық дәріхана осындай қалалық тұрғындарды қолдау мақсатында осындай іс-шараларды өткіземіз. Елімізге осындай індет келген кезде біздің орталық аптека өзінің қолынан келгенше мүгедек балаларға және де көп отбасы адамдарға маска тегін таратып жатырмыз. Қазіргі таңда біздің масканың бағасы 87 теңгеден болады. Бір масканың құны. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Өңірде коронавирустан сақтану ісіне кәсіпкерлерде өз үлестерін қосып жатыр. Бүгін денсаулық сақтау мекемелерінің біріне жеке қорғаныс құралдары жеткізілді. 1000 литрге жуық залалсыздандыру сұйықтығы, 10000 маска мен 3000 қолғап. Сондай-ақ 500-ден аса бір рет қолданылатын қорғаныс костюмдері де бар. Жалпы бұл кәсіпкердің медицина қызметкерлерімен осындай төтенше жағдай кезінде ел саулығы күзетінде жүргендерге көрсеткен қолдауы. На сегодняшний день вопрос состоит о нехватке данных средств. Бүгінгі таңда, яғни дәл осындай кезеңде мұндай құралдардың жетіспеушілігі болып жатыр. Сондықтан менің ойымша мұндай қолдау көрсету әрбір кәсіпкердің азаматтық борышы, әлеуметтік жауапкершілік деп ойлаймын. Осындай төтенше жағдай кезінде кез келген қазақстандық өңірдегі тұрғындар барлығы қоғамдағы жағдайға бейжай қарамауы тиіс. Бұлардың барлығы жаңағы қаланың сыртындағы қазір тұрған орнатылған блокпостарға жіберіледі. Сол жердегі тұрған біздің медицина қызметкерлеріне, полицейскийларымыз бар. Сонымен қатар жаңағы санитар-эпидемиологиялық службадағы жасап отқан қызметкерлерімізге біраз көмек болып есептеледі. Осындай біздің азаматтарымызға алғысымызды білдіргіміз келеді. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Біз өздеріңізбен сағат 17:00-де тікелей эфирде қайтадан қауышатын боламыз. Thank you.